жексенбі таңында баршаңызға жалынды сәлем. Қайырлы таң, құрметті біздің сүйікті көрермендеріміз. Бүгінгі демалысыңыз сәтті болсын деген тілек бізден. Алдағы бір жарым сағатта біз сіздерді апта бойына болған жағымды жаңалықтармен таныстырып, қызықты мәліметтермен бөлісеміз. Қатты жарнама жасап жүрдік. Демек Таңшолпанды көру керек. Әзірге клип. Қабылыңыздар. Серіп наздан қанна жүрегімді елетті, ғашығым етті. Күні түн ойыма кіріп алғандай көңілімді менің лаулатып алды да кетті. Бір қыз ешбіреуге ұқсамайтын тым ерекше жан менің жанымды. Өте-өте ұнай жүрегіңе шоқа баққалай. Бұл әдемі ару айдай. Бұл қыз өте-өте ұнай. Жолы ғармыз көр әлі талай. Жолы ғармыз көр әлі талай. Жас қалады қалығымен тартымды балайын тәтті. Көрген сайын таңдан бай тұр алмаймын дәл сондай аруды. Жүрегім қаншама күтті. Бір қыз ешбіреуге ұқсамайтын тым ерекше жан менің жанымды баурап алған. Ол секунда сұлу сондай. Ол қыз өте-өте ұнай. Жүрегіңе шоқа баққалай. Бұл әдемі ару айдай. Бұл қыз өте-өте ұнай. Жолы ғармыз көр әлі талай. Жолы ғармыз көр әлі талай. Сезім ауырған түсінбедім өзім қалай. Шайқасып жеңілгенімді өз өзіме сенбей. Сезімге берілгенімді міне бәле болдың. Енді өзіме ғашық еттің өзіңе. Әрбір сөзіңе көзіңнен байқап ұнайтынымды. Енді сенсіз таппаймын енді мұнда. Ол секунда сұлу сондай. Ол қыз өте-өте ұнай. Жүрегіңе шоқа баққалай. Бұл әдемі ару айдай. Бұл қыз өте-өте өте-өте ұнай. Жүрегіңе шоқа баққалай. Бұл әдемі ару айдай. Бұл қыз өте-өте ұнай. Жолы ғармыз көрәлі талай. Көрәлі талай. Жолы ғармыз көрәлі талай. Сырымтай Еңсеповтың даусы кәдімгідей Батырхан Шүкеновті еске түсіріп жүрді. Көрермен келсеңіз, менің инстаграмыма жазып кетсеңіз болады. Деп парақшасын жарнамалап тұр. Құрметті көрермендер, енді бұл апта оқиға толы әрі қауырт болды десек қателеспейміз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Ресейге жасаған сапары ел назарында тұрған
басты жаңалық болды. Иә, қарапайым жұрттың сапардың маңыздылығынан бұрын жаңа басшыны көрші елдің қалай қарсы алғаны қызықтырды. Олар президенттің ұшақтан түскеннен бастап кімдер және қалай күтіп алғанын бақылап талқылап отырды желіде. Енді Қасым Жомарт Кемелұлын әуежайдан күтіп алушылар қатарында Ресей президенті Владимир Путин болған жоқ. Тырнақ астынан кіріз дейтін кейбір замандастарымыз әлеуметтік желіде мұны жерден жеті қоян тапқандай жарыса жазып айтты. Негізі нақты ақпаратты соңыра ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев жеткізді. Ол айтқандай, президенттің бұл сапары ресми болғандықтан тәртіпке сай ресми сапармен келген басшыны хаттамалық қызмет басшылары күтіп алуға тиісті. Есесіне әлеуметтік желіде жарияланған бейнежүкті көріп, көңілдегі күдік сейілгендей болды. Көшеден өткен ұзын сонар кортежді ұялы телефонға түсірген Мәскеу тұрғыны қазақстандықтарға деген мұндай зор құрметке таңданысын жасыра алмады. Бірге тамашалайық. Сіз бұндай все перекрыли. Кипиш полнейший. Это кто интересно едет? Ты посмотри как. Привет, привет. Ой! Ой, Владик. О, смотри, Владик. Это кого так везут? Офигеть! Офигеть! Чили есть. Жарияланған видеодағы. Дауыс үшін жаңағы айтылған сөздер үшін әрине біз жауапкершілікті алмай қояйық. Негізі желі пайдаланушылары тіл көзден сақтасын, қазақтар жасасын, алға Қазақстан, ағайындар ау Ресей, құдай қосқан көршіміз емес пе, көршімен жақсы тұру керекпіз деген сияқты түрлі пікірлерін қалдырып жатты. Толықтай келсем, көршіңді құдайыңдай сыйла деген сөз бар. Ендеше екі елдің арасындағы достық үзілмесін. Иә, бұл аптада мемлекет басшысының әкімінің өкімімен президенттің екі бірдей жаңа кеңесшісі тағайындалды. Ержан Жылбақұлы Бабақұмаров президенттің кеңесшісі және президент әкімшілігінің талдау және болжамдау орталығының меңгерушісі қызметіне кірісті. Сондай-ақ президент кеңесшісі лауазымына Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясының 2 жыл басында болған Ерлан Қарин лайық деп танылды. Кеше либері әлеуметтік желілер арқылы әріптестері Ерлан Тынымбайұлына құттықтауларын жеткізіп, тілектерін білдіріп жатыр. Тіптен ұлттық арнаның шығармашылық тобы арнайы бейнеүзікті әзірлепті. Бірге көрейік. Тамашалаңыздар. Ерлан Тынымбайұлы басқарған бұл уақыт аралығында Қазақстан корпорациясында өзіндік қолтаңба сақталған анық. Бізде осы сәтті пайдаланып, экс-басшымызға қызметіңіз құтты болсын, абыройыңыз мықты болсын дейміз. Енді осы аптада қызықты ақпараттарды одан әрі жалғастырайық. Осы аптада қызықтар көп болды. Forbes журналы Азия мемлекеттері арасында жүргізген рейтинг қорытындысын жариялады. Сүйінші дейміз, сонда 30 жастан төмен 30 тұлғаның ішінде біздің елімізден 4 азамат еніпті. Қандай күшті? Кімдер енді айтып жіберсеңіз? Олар Қазақстанда шахмат академиясының негізін қалаған әлемнің 4 мәрте чемпионы бар жоғы 22 жастағы шахматшы Динара Садуақасова. Мақтан тұтарлық қыз. Жеке Wi-Fi роутерін құрған Номи жобасының бірлескен құрылтайшысы Алена Ткаченко. Қытайда өндірілетін Номидің көмегімен әлемнің кез келген нүктесінен интернет желісіне жылдам әрі арзан бағада қосылуға болады. Краудфандингтің Indiegogo платформасында оған 85 мемлекеттен құны 100 000 доллардан асатын тапсырыс түскен. Тамаша. Робот техникасын шығаратын Роботрон Аспандау компаниясының бірлескен құрылтайшысы Дәурен Нуров. Ол 29 жаста. Оны ойлап тапқан қарақұрт әскери роботына Африка және жақын шығыс елдері қызығушылық білдіруде. Сонымен қатар әйгілі The Step, яғни бізге белгілі медиа жобасының негізін қалаушы 28 жастағы Зәуре Размат. The Step сайты қазақстандықтардың бүгінгі өмірі жайлы баяндайтын дамушы сайт ретінде танылған. Әлемді өзінің ғылымдағы талпынысымен таң қалдырып жатқан шәкірттер Forbes журналынан бөлек. Шәкірттер әлем таң қалдырып жатыр, қазір бәріміз білеміз. Негізінен Назарбаев зияткерлік мектебінен шығып жатыр деген ақпарат бар.
Қазір мына режиссерлеріміз фото ұсынады. Мәселен, Алматы қаласы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 12-ші сынып оқушысы Селімжан Чалышкин Гарвард университетінің білім грантына ие болды. Тамаша емес. Тамаша, тамаша. Гарвардтың. Ал Семей қаласындағы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 10-ші сынып оқушысы Ришат Еркінбек бүкіл ресейлік ғылым мен техникадағы жас зерттеушілер атты зерттеу жұмыстары конференция сайысында бірінші орынға ие болды. Құттықтаймыз. Жастардың еңбегін айтып кету керек, себебі бұл болашақтың еңбегі деп. Болашаққа салынған қолтаңба. Орал қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 12-ші сыныбында оқитын Алина Молдағалиева алтын белгіден үміткер, үздік оқушы атанды. Білімпаз өрен қазірдің өзінде ақш пен Гонконгтың 11 жоғары оқу орнынан шақырту алған екен. Біз кезінде неге оқымадым мектепте? Дәл қазір құрметті көрермендер, назарларыңыз аңдатпа, одан кейін сіздермен қайта қауышамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Тікелей эфирде таңшолпан, жексенбілік таңшолпан. Енді ғана қосылған көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Бүгінгі жексенбілік күндеріңіз қуанышты сәттерге толы болсын. Осындай тілек айтудан жалықпайтын ғалымжан және мен қыздарыңыз әкерім эфирде. Эфирде таңшолпанның ұжымы сіздер үшін жұмыс істеп жатыр. Маған негізі әлеуметтік желіде жарияланған видеолар ұнайды соңғы кезде қараған. Әсіресе Криштиану Роналдының ұлы Аланамен түскен бейнесі қатты ұнап қалды. Қараңыздаршы. Изаным. Роналдуға деген көз қарасын өзгеріп кетті. Өйткені Ирина Шейктен кетіп қалған кезде жүрім келіп қаған шын айтам. Ирина қазақта. Қандай қыздан айырып қалды ғой? Ой, ойала. Иринаны жақсы көремін ғой, иә. Иринаның сұхбаттарын көрдің ба? Иә. Одан кейін түсінікті ғой Роналдудың неге кетіп қалғанын. Енді Роналдудың бұл видеосынан бөлек, бұл бейнесінен бөлек, қателеспесем, қай ұлымен, ол да кішкентай, неше үш ұлы бар ма, екі ұлы бар ма? Ол ұлымен футбол ойнаған да бар кеше. Жақында шықты. Ол да енді кәдімгі жүрекке. Енді Роналду футбол ойнаған кезде онша қатты таң қалдырмайды. Баласымен болсын, кіммен болсын, бірақ мынау әдемі. Және әкелік әдемі видеоматериалды желіге жариялап, жұрттың сүйіспеншілігіне бөленген тағы біреу бар. Ол біздің Рустем Жүгінісов, қараңыздар. Көрейік. Осылай қыдыру керек қой. Түрін көрі жабыс болған папасына. Тамаша. Мына бала қош. Қорқа бересің. Сосын сен балаң аппа. Қарай маған. Айдай Рүстем қызы деген кішкентай жұлдыз бұл инстаграмда. Қазір Рүстеммен бірге жүріп неше түрлі видеолардың кейіпкері атанып жатыр. Жалпы инстаграм демекші, ғалымжан? Иә. Инстаграм демекші, біздің кезекші редакторымыз бар. Назерке Бұрхан. Назерке Бұрхан. Керемет бейне үзік жасап келді. Құрметті көрермендер, арнайы сіздер үшін инстаграм. Жұлдыздар үшін қаншалықты керемет болады, мен білмеймін бірақ. Енді біз үшін керемет, жұлдыздар үшін білмейміз. Инстаграм желісіне апталық шолу жасаған Назеркеге кезек берейік. Қайырлы күн баршаңызға. Тарас. Осы аптада инстаграмға ең көп пост салғандардың қатарында Алтынай Жорабаева бар. Ол күніне орташа есеппен 6-7 жазба жариялап, 2 миллионнан астам оқырманының назарынан тыс қалмауға тырысты. Тіпті мына видео арқылы жастармен бір толқында екенін де аңғартқандай. Ал Нұрболат Абдулиннің екінші баласы дүниеге келді. Бұл туралы әнші өз парақшасында ешкімнен сүйінші сұраған жоқ. Десе де оның қуанышымен бөлісіп келген достары үнсіз қала алмады. Әнші кіші қызын өзінің туған күнінде перзентханадан шығарып алды. Біреуге жан қайғы, біреуге мал қайғы. Қарақат Абдулинаның қайырымдылық кешіне шақыруын жұртшылық дұрыс қабылдай алған жоқ. Оқырмандары әншінің ниетіне емес, ерніне көбірек көңіл бөліп кетті. Қайырымдылық концертке шақырамын. Аузына не болған? Астыңғы ернін ісірген бе, жабылмай ма, ерсілеу көрініп тұр. Сонда да айтайын, жүзіңіздегі күлкі жоқ. Үстіңгі ерніңізге не болған? Бұрынғы әдемі қарақат қайда? Ерніңізге операция жасатқансыз ба, ұсқыныңыз сары аман келді сияқты болып кетіпті ғой. Мұндай пікірлерге ренжіген қарақат мынадай жазба жариялады. Мен соңғы жазбама білдірген пікірлеріңізді оқып қайран қалып отырмын, құрметті оқырман. Қайырым жасау, обал сауап,
6 баламен жалғыз қалған ананың қасіреті жайлы жазылған дүниеге тілектестік білдірудің орнына ерніңді сырдың бе, бетіңе ине салдың ба, тісің немене, сол қайырымды концертсіз ақ бере салмайсың ба деген құнсыз, ойсыз сұрақ қою әділетті ме? Менің парақшамда соншалықты жүрексіз адамдар отыра ма? Бәрінен де Жанар Айжанова қатырды. Жастардың бүкіл челленджін қайталап, вайн түсіре бастаған әншінің бұл қадамын оқырмандары жақсы қабылдаған сияқты. Қайрат Нұртас та кенжетайымен Дубайда түскен фотосын салды. Тағы бір суретінің астына мынадай жазба қалдырыпты. Алланың маған берген бағы мен бұйырған несібесі біреу үшін күнә болған заман болды. Не нәрседе Алланың қалауы, әрбір қазаққа әдемі өмір тілеймін. Әдемі өмір әркімде әр түрлі көрініс табады. Мысалы, Абай Беги балалармен түскен фото видео жазбаларын жиілетіпті. Айтпақшы, мына видеосына қарасаңыз, Таңшолпан жариялаған әкелер челленджі есіңізге түсетін шығар. Айта кетейік, Бүркіт пен Айша Парижде, Францияның төрінде қазақша концерт беріпті. Иә, қазақ әншілерінде әлемді ән мен жаулауға деген құлшыныс пайда болған сияқты. Қайрат Нұртас та Дубайда ән кешін берген тұңғыш қазақ баласы деп мақтанат Гүлзира Айдарбекқызы. Иә, Қайрат Нұртас Дубайда кешін беріп жүр. Ал сен күрек ұстап студияда тұрсың. Негізі пікірлер демекші, Ғалымжан. Сенің инстаграмдағы белсенділігің төмендеп кетіпті. Иә. Неге? Білмеймін. Шынымды айтайын, қазір белсенді емес, мүлдем. Себебі үйлендің, қыздардың соншалықты көп назары үшін күреспейсің, солай ма? Ақыр айттың, ә? Жоқ, шынымен де мен 2016 жылға дейін, үйленгенге дейін, мен шынымен де инстаграм әлеуметтік желісінде өте белсенді болатынмын. Күніне 3-4 пост жариялайтынмын, ал қазір аптасына 1-2 пост әрі кетсе. Не кеттің әнші? Не кеттің екен білмеймін. Махаббатым таптым, себебі ал. Жарайды, мен түскі қойын саған. Ал Айгерім, енді пікір туралы айтып жатырмыз ғой. Білмеймін, маған ондай қатты пікірлер жазбайды енді. Қарақатқа, кімге, Алтынай Жорабаеваға бір ерекше қызықты пікірлер жазады ғой. Сенде ең ондай топ бестікте тұрған пікірлер қандай? Қай жылғысың? Бірінші орында. Сосын бойыңыз бен салмағыңызды жазып жіберіңіз. Түсінбеймін, не үшін керек ол? Түсінбеймін. Өй, саған көліктік берендер жатқа жару білмеймін. Менің индекс массы тел етеді ғой. Сол қатты қажет жоқты біреулерге. Содан кейін? Үш пікір. Ануармен қалай таныстың? Төрт пікір. Қайта мен соны айта берем, айта берем, сонда да сұрай береді. Және қалай телеарнаға жүргізуші болып жұмысқа тұрсам болады? Осы сұрақ қатты келеді, көп келеді. Өтірік аккаунттардан неше түрлі қылып жаңағы дайректке жазады, мен жұмысқа аңшы. Мен бір түрлі бір өзімді бір HR менеджер сияқты сезініп қал. Бәлкім, я қызық екен. Неше шоғыс деген тіптен қызық екен. Хит сұрақ, топ. Айтпаған сайын қызық қой. А мен одан сайын айтпаймын ол. Енді құрметті көрермендер, бағдарламамыз одан әрі жалғастырайық. Тап қазіргі сағатта. Мен жайдан жай күрек соқ тұрған жоқпын. Себебі Нұрсұлтан қаласында жүріп қоқыс жинауға арналған акциясы өтуде. Елорда әкімдігінің ұйымдастыруымен бастаған бұл шараға Спарта Астана Эко клубы, Таза қала үшін Эко қозғалысы және Спарта Астана қозғалыс клубы бір кісідей атсалысуда. Өздеріңізге мәлім, бас қалада болатын мұндай іс шараларда біздің тілшілеріміз белсенді еңбектенеді. Дархан мен Сымбат бастаған түсіру тобы шет қалған емес, олар сол жаққа аттанып кетті. Ал мен айта кеткім келеді, біз жақында бірнеше минуттан кейін тікелей қосылымға шығып, ол жерден көрсетеміз болып жатқан жағдайда. Негізі жалпы көктем басталғаннан кейін тазалыққа ұмтылыс артып келе жатыр, қуаныштымын. Трэштег хэштегімен жарияланған түрлі видеоларды, фотоларды сіздер әлеуметтік желіден көре де аласыздар. Бүгінгі шара жүгіріп-жүгіріп қоқыс жинайық деп аталады. Жүгіріп-жүгіріп жинайық. Маржан Арапбай. Әзірге тазалық челленджері жайында тілшіміз дайындаған кішкене бейне үзік бар, соны көріп алыңыздар. Трэштег 2015 жылы ғаламтор желісінде пайда болып, 4 жыл өткен соң ғана кеңінен қолдау тапқан экологиялық флешмоб.
Трэш ағылшын тілінен аударғанда қоқыс деген мағынаны білдіреді. Бір ғана Instagram желісінде Трэш Челлендж, Трэш Тэг Челлендж және Трэш Тэг белгісімен 28 мыңнан астам пост жарияланған. Экологиялық флешмоб ережесіне сәйкес желі қолданушылары өзі тұратын жердегі ластанған аумақты тазалап шығып, трэш-тэг операциясына дейінгі және кейінгі фотосын әлеуметтік желіге жариялауы тиіс. Елорда жастары да әлемдік челленджді іліп әкетті. Күні кеше Қазақстан жастар конгресі, Жасыл ел және Таңшолпан жастарының бастамасымен флешмоб ұйымдастырылып, бүкіл қазақстандықтарға жолданды. Сонымен қымбатты достар, табиғатты аялау, туған қаламызды, тұрып жатқан қаламызды жақсы көру, қамқорлық таныту өз қолымызда. Сондықтан біз бүкіл әлемдік трэш-тэг челленджін қолдаймыз және жұмысты жалғастырып жатырмыз. Осы челленджді Шымкент қаласы әкімі Ғабдулла Ибраһимовқа, және де Алматы қалалық мәслихат депутаты Қайрат Құдайберген мырзаға, әріптестеріміз Атамекен Бизнес Ченелға және барша қазақстандықтарға жолдаймыз! Іске сәт! Әлеуметтік желідегі танымалдықты жақсы көретін адамдарға өтті, шынымен де. Әсіресе Қайрат Құдайбергеннен күтемін. Қайрат Құдайберген. Әдемі костюм. Қайрат Құдайбергенде күрекпен бірінші суретке түсіп. Содан кейін жасаймыз. Жоқ, дегенмен де біздің белсенділер міндетті түрде осы челленджді қолдайтын секілді мен ойымша. Біз айтқан әңгіменің барлығы әзіл, жүректеріңізге жақын қабылдап қалмаңыздар, құрметті танымалдар. Біз шағын аңдатпадан кейін қайта қауышамыз. Қайырлы таң баршаға, тағы да жаңа қонақтарға орын босатып отыр едің ғой. Иә, құрметті көрермендер, қазір 1-2 минуттан кейін біздің қонақтарымыз студияға кіреді, сондықтан да алыстамаңыздар. 1-2 минуттан кейін? 1-2 минуттан кейін шығар. Қазір кіргізе берсекші. Жоқ, қазір бірінші не үшін келгенін айтып өтейік бірінші. Айтып өтші. 7 сәуір World Health Day, яғни дүниежүзілік денсаулық күні. Осыған орай елордадағы триатлон саябағында жаппай жаттығу жасау марафоны өтті. Негізгі кейіпкерлер қаладағы нөмірі 83 мектеп гимназиясының оқушылары. Жастардың бұл бастамасын қолдай келген қала әкімінің орынбасары Нұрлан Нұркенов, Қазақстанның білім және ғылым вице-министрі Эльмира Сухымбердиева және Қазақстан Республикасының денсаулық елшісі Марат Жыланбаев айтулы күннің артықшылықтарын атап өтті. Жаппай жаттығу өткізудің мақсаты салауатты өмір салтын қалыптастыру, жасөспірімдерді дене қимылдарын жасау арқылы денсаулық күтуге шақыру. Иә, марафон кезінде ересектер де маңызды шараға үлес қосу үшін балалармен қол ұстасып тұрып бірге жаттығу жасады. Мұндай жаппай жаттығуды еліміздің барлық өңіріндегі мектептерде өткізу жоспарланып отыр. 7 сәуір бүкіл әлемдік денсаулық күні. Бұған себеп болған 1948 жылы жаһандық салауатты өмір салтын қалыптастыру ұйымының құрылуы екені бәрімізге белгілі. Бұл күні әлем бойынша денсаулық марафондары мен флешмобтар өткізіледі. Бір ерекшелік жаттығу кезінде балалар мен ересектер қол ұстаса шеңбер жасап, сау иммунитеттің тізбегін жасайды. Бүгін оқушылармен бірге елордадағы триатлон паркке келуімнің ең негізгі себебі жас өрендерді дұрыс жүгіруге баулу, яғни олармен өз тәжірибеммен бөліскім келеді. Жалпы, әйгерім босапты, байқайсың ба, бір позитивті көңіл күйге толы болды. Трэш-тэг акциясы, салауатты өмір салтын қолдауға байланысты жаппай жаттығу жасау. Жалпы позитив қаласаң, күн сайын таңертең триатлон саябағында жүгіруге шақырамын. Ол жерде біріншіден сен көптен кездестірмей жүрген таныстарыңды, медиа саладағы көптеген белсенділерді кездестіресің, саясаткерлерді, спортшыларды және өзіңде жалпы былай дене. Көреміз, енді бүгінгі қонақтарымыз триатлон паркте жүгіре ме екен, жүгірмей ме екен өздерінен сұрап көрейік. Олар бірінші паркті тазалайды. Тазалайды, трэш-тэг акциясын тазалайды, содан кейін жүгіреді. Сонымен құрметті көрермендер, бүгін бізде студиямызда қонақта Қазақстан жастары конгресі жанындағы республикалық жастарды дамыту орталығының жетекшісі Ерғазы Әзімханұлы мен Жасыл ел жастар еңбек жасақтары республикалық штабы жетекшісінің орынбасары Азамат Данияр. Кіріңіздер жігіттер. Қош келдіңдер жігіттер. Қайырлы таң. Сіздерге жайғасыңыздар, қош келдіңіздер. Бұл жігіттерді трэш-тэг акциясының кезекті кездесуінде кездестіргем, көргенмін. Әп-әдемі болып барып, қолдарына әппақ қолғаптарын киіп, жинап кетті. Үлкен бір сайды.
Түрлеріне қарасаң, ондай жігіттеп ойламайсың да. Көңкеға жігіттеп. Керемет. Бүгін жинадыңдар ма? Бүгін әсен жинадыңдар? Бүгін жоқ, бүгін осында келдік. Шақырғандарыңызға рахмет. Қасын қай жер жинайсыңдар? Тамаша, енді осы трэштег акциясы туралы. Ұйымдастырушылардың бірісіндер. Былай айтсақ. Идея қалай пайда болды? Челленджді қолдау. Енді челлендж, қателеспесем, 2015 жылы басталған челлендж әлемдік деңгейде. Иә. 2015 жылы басталды дегенмен үлкен танымалдыққа қазіргі уақытта, енді 18-ші жылдан бері қарай үлкен танымалдыққа ие болды деп айтамыз. Бұл челленджді біз интернеттен енді қарап білдік, бәріміз көрдік. Одан кейін осындай керемет пайдалы челленджді неге Қазақстанда өзіміздің елімізде жасамасқа деген ой пікір қалыптасты да, сол ойдан шыққан дүние. Негізі бұл бір күндік акция емес. Бұл жұмыспен біздің сарбаздарымыз 14 жылдың көлемінде айналысып келе жатыр. Ал нақты айтқанда осы трэштег KZ челленджі біздің барлық өңірлерде жыл бойы жалғаса беретін болады. Жасыл ел негізі айтап өту керек. Өзіміз студент кезде де байқайтынбыз, көптеген ауылдан келген студент жігіттерге әсіресе бір жағынан тыйын болса, бір жағынан қол қусырып отырмаудың жақсы тәсілі. Әрі ұйымшылдыққа сол кезде жасыл елде бастаған жігіттер қазір жақсы қызметте жүрген. Қасындағы өзінің достарынан жақсы мінезді жұғыстырып алған. Менің ойымша бұл жақсы бастама. Енді бір сұрақ, осы трэштегке желіде жариялау жақсы ғой енді, бірақ шынымен барып тазалауға ниет білдіруші жастар көп пе? Араларыңызда байқаймын, танымалдар Инстаграмда танымал жастар жүр. Ниет білдіруші жастар бар, жаңағы челлендж деп айтып жатырмыз ғой, қазір өзі челлендж деген үлкен сәнге айналып кетті ғой, әлеуметтік желіде челлендж жариялап, соны бір-бірінен қабылдап алып, келесі адамға беру деген сияқты. Сол челленджбен бізде енді осы челленджбен тұрақты айналысып жатқан Ерғазы Әзімханұлы, өздеріңіз білесіздер, осыған дейін әкімдер челленджін бастаған жігіт. Сол бойынша енді Ерғазы өзінің атап өтсе бола ма? Қазір негізі осы 2019-ды әсіресе жұлдыздармен селфиден бұрын челлендж хэштегтерімен сурет жариялаған әлде қайда? Контент үшін пайдалы. Жоқ, мәселе тек қана контентте емес, жалпы челленджмен бастағаннан кейін челленджмен жалғастырған дұрыс деп. Бірақ там челлендждің де түрлері көп, мысалы вайнерларымыздың түсіріп жатқан челлендждары, одан бөлек ана бишілеріміздің түсіріп жатқан челлендждарының мен дым пайдасын көрмеймін де, тек қана өзінің денесін сергіткеннен басқа. Ол ренжісің қазір? Жоқ, ренжімейсің. Ренжіңіздер. Жоқ, оларға керісінше айтарым. Келесі жексенбі келіңіздер. Оларға керісінше айтарым, дұрыс жағынан челлендж жасасақ, мен осындай пайдалы челлендждер жасап, осындай пайдалы істерді қолдап, жалпы ертең қоғамға өзіне пайдасы тиетін болып жатса, мен сол кезде челлендждің пайдасы болады. Мысалы, нақты кімді айтып отырсыз? Мысалы, мен нақты айтып айтпай қояйыншы, мерке кезіп. Айтсай жігітсің ғой. Мысалы, әкімдер челленджін түсірген кезінің өзінде де басында түсінбеді адамдар, не үшін ол әкімдермен барып күліп ойнап, не істеп жүр деген сияқты. Оның басты мақсаты халыққа жақындату болғанда әкімдерді. Мен барып жүрген кезде әрбіріне мен кәдімгі қолына өзімнің үстіне өттім ғой, денені өзімнен өткіздім. Әрқайсына барып Инстаграм не үшін керек, Инстаграмда жастар қалай белсенді отырады түсіндіру керек болды да, оны қағаз жүзінде одан кейін барып ауызша өзіне түсіндіру керек болды. Дәл қазіргі сәтте әкімдердің барлығы Инстаграмда өздерінің парақшаларын ашып. Сен екен ғой бәрін білдіріп жүрген. Мен болмасам да менің кішкентай болса да пайдам тиді деп ойлаймын. Себебі мен барып жүрген кезде ол әкімдер Инстаграмда кән түсіндірші ал, не ол, не үшін мен онда, маған Фейсбук бар, Твиттер бар, маған сол жетеді деп жүретін еді да бәрі. Қазір бәрі Инстаграмға көшіп жатыр. Сол секілді ол кісілерге пайдамыз тигеннен кейін енді қоғамға да, жастарға да, жалпы әлеуметке барлығына пайдамыз тиеді деген ойда мен бірден қолдадым да сол секілді. Жалпы желінің негізгі миссиясы осы деп ойлаймын, жақсылықты мүмкіндігінше көбейту. Бұрында асар бар еді ғой, бұрында асар деп айтатында барлығы жиналды. Қазақтың кәдімгі дәстүрі асарлату деген. Асарлату деген. Бұл кәдімгі бүкіл әлеммен асарлатып, трэштег деген хэштегпен белгілеп, біз планетамызды тазартып жатырмыз. Негізі ол өте жақсы бастама. Енді қанша нысан бар, қандай жерлерді тазартып, кімді эфирді пайдаланып, белсенді топқа қосылуға шақыруға болады? Дәл қазіргі сәтте бізге көп деген жазып жатыр, тіпті анау айтады ғой, после боя кулаками не машь деген секілді. Сол не өткеннен кейін біз тазалап қанша сторис салдық, қанша видео салдық, содан кейін барып қаншама адам жазып жатыр, ей неге бізге айтпадың, неге бізге айтпадың, неге біздің жаққа келмедің ба, тазалап кететін жері бар. Сол адамдардың барлығы алдында біз өйстіп жинаймыз деп жатқан кезде қайда болды деймін да менші, негізі бәріне айттық, біз осы барайын деп жатырмыз. Көптеген жұлдыздарымызға хабарластық, мысалы сіздер келіп қолдадыңыздар ғой,
сол секілді қолдамай келмей қалған адамдар да болды, бірақ ешкімге тигізбей айтамын. Мен енді ақпарат қолдамаймын. Былай айналып бетіме айт кәдімгі. Әзіл қалжың қалжың бармапты. Бармай қалды. Мен түсірілмей болдым. Енді Астана қаласында тазалайтын жерлер көп пе екен әлде? Іздеу, біз қиналып іздедік е негізі. Негізі шын мәнінде тазалайтын жерлер баршылық, дегенмен көбісі қаланың шетінде екені бізді қуантты. Жаңағы ғалымжан өзіңіз айтып жатсыз ғой. Біздің үй жақты тазалап кетті деген сияқты біздерге де жаңағыдай комментарийлер, хаттар келіп жатыр. Біздің негізгі мақсатымыз енді біреудің есігін алып барып тазалап беру емес. Ол біз сол осындай ластанған жерлерге былайынша айтқанда адамдардың назарын аударту болып табылады. Енді жаңа сұрап жатсыздар ғой, қолдайтын адамдар бар ма деп. Біздің жасыл елдің барлық өңірдегі филиалдары бұл жұмысты бастап кетті. Қазір біз оңтүстік өңірлерге тапсырма бердік. Осы айда трэштег акциясын бастау жөнінде. Ал келесі айда енді ауа райының қолайлылығына байланысты солтүстік өңірлер іске қосылатын болады. Жаңа бейнематериалда сіздер енді челленджді келесі тұлғаларға жолдадыңыздар. Енді күтеміз солардың тарапынан осындай әдемі таза видеоны. Таза видео деп айтайықшы. Жалпы бұл қоқыс тазалауға деген дәл осындай желіде жұрттың аудиториясы бар жастардың бастамашы болғаны. Менің ойымша қоқыстан арылуға деген мәдениетті қалыптастыруға сұрыптау деп жатырмыз иә мысалы. Бір-екі жылдан кейін біздің астанамызда түрлі түсті жәшіктерге түрлі түсті қоқыстарды жеке-жеке тастайтын әдемі күнге жетеміз деп ойлаймын. Сондықтан бастамаларыңыз үшін жігіттер рахмет. Сіздерге рахмет. Ол кісілер де қолдайды, жақын арада бізге жібереді деген. Хер біткесін, студия жинап кетіңіздер. Қадірменді көрермендер, жалпы тазалау үшін, кез келген жер қоқыс тазалау үшін трэштег деген акцияны күтпеңіздер, көшеде өтіп бара жатсыз. Кез келген жатқан қоқысты көрсеңіз, алып тастай салсаңыз, ештеңеңіз кетпейді. Сондықтан құрметті көрермендер, кез келген нәрсені бірінші кезекте өзімізден бастайық. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, бүгін бізде қонақта болған Ерғазы Әзімханұлы және Азамат Данияр жігіттер трэштег акциясын бастаған жандардың бірі елімізде. Құрметті көрермендер, дәл қазір аңдатпа, одан кейін сіздермен қайта қауышамыз. Құрметті көрермендер, тікелей эфирде жексенбілік таңғы шолпан, біз жалғастырамыз. Денсаудың дән сау дейді. Өкінішке орай мектеп жасындағы балалардың саулығы көңіл көншітпейді. Ресми деректерге сүйенсек, еліміздегі 6 жас пен 9 жас аралығындағы балалардың 20% семіздік дертіне шалдыққандар. Олай болмағанда ше, сол ресми дерек. Бүгінде балалардың 80% фастфуд өнімдерін жейді, ал оқушылардың 50% тәтті газдалған сусынға құмар. Иә, балалардың 3-тен 1-і ғана күн сайын жеміс-жидек көкөніс жейді. Меніңше, мұның өз себептері де жоқ емес. Келсем, мысалы, кез келген бала кәдімгі фри картоптарының жанынан өтсе өте алмайды, тоқтап қалады түсіре. Мен алам. Тіпті мейрамханаларда, жаңағы асханаларда мен түсінбеймін. Келіп отырамыз, балалардың мәзірі бар ма? Иә, бар. Фри. Фри дейді бірден. Білмеймін, мен түсінбеймін. Ең өтімді тауар болғаннан кейін бұл маркетингті қадам, бірақ шын мәнінде менің ойымша денсаулық сақтау министрлігінің тарапынан осындай балаларға арналған менюді реттеу керек сияқты. Қадағалау болу керек сияқты. Қадағалау болу керек. Енді менің ойымша, білмеймін, енді менің арманым ба, болашақта фастфудсыз өмір елестетем. Әсіресе балалар үшін. Сенің, менің кішкентайларымыз мектепке баратын шақта ең болмасы сол деңгейге жетсе екен. Мектепте фри жаңағы фастфуд сатылмайтын. Мектептің аумағынан алыстау жерлерде сатылады. Дұрыс, себебі біздің кезімізде білмеймін, біз бала болғанымыз фастфуд деген не екенін білмедік. Студент кезде басталасты бізге келді енді фастфуд деген. Енді сондықтан да менің ойымша балалардың болашағы фастфудсыз өтуі тиіс. Ал балалар өз болашағын қалай елестетеді екен? Көрейік. Көрейік. Бата десең қарт атаң, айналсын сендей ботасын, оқы ғылыным, ғалым бол, атаң берді батасын. Бала күнімізде біз кім болуды армандадық? Қылмыскерлерді ұстайтын полиция болсақ дедік. Науқастарды емдейтін дәрігер болғымыз келді. Қыздар, қыздар, мен ауырттым, мен емдеп жүрмін десіз. Емдер. Ой, қандай күшті дәрігерсіңдер. Есімің кім сенің? Мадина. Мадина ма? Иә. А, сен өскенде кім болғың келеді? Дәрігер. Неге дәрігер болғың келеді? Ол адамдар емдейтін. Жақсы адам ба? Иә. А, сен дәрігерден қорқасың ба? Жоқ.
Неге қорықпайсың? Өйткені сен мықтысың, е? Иә. Мен де мықтымын, әкелесті. Иә, көріп тұрғандарыңыздай, бала бар жерде қызық бар. Қазақта ананың көңілі балада, баланың көңілі далада деген мақал бар. Расымен де, бүгінгі балалар не ойлайды екен? Елімізді қалай елестетесің болашақ? Болашақты жарық, әдемі. Қандай тамақты жақсы көресің? Ешбір. Қандай жаңалықтар болды соңғы кездерде? Соңғы кездерде Назарбаев қолында есім. Мороженое ма, әлде беш бармақ па? Мороженое. Саған елбасы ұнай ма? Иә. Ол добрый. Ол добрый, сосын елбен жақсы басқарады. Доллардың бағасы неге көтеріліп кетті? Бұл негізі мамандықтар қаласының ашылуы, негізгі мақсаты ол балаларды осы өзінің ұнайтын, қалайтын мамандығына жақындату болып табылады. Мысалға келтіретін болсақ, балалар сатушы болғысы келеді, немесе повар, дәрігер деген мамандықтарды үйреніп, сондай өз мамандығын игергісі келеді. Біз оған көмектесеміз. Балаңыздың болашақта кім болғанын қалайсыз? Мамандар бұлай дейді. Егер нәрестеңізді ғалым қылғыңыз келсе, оны ғалымша тәрбиелеу керек. Демек, кез келген нәрсе ата-ананың қолында. Тыңдандар, балалар, тыңдандар. Баған қарайсыңдар маған. Жақтырсыз. Қаттыра қаратсыз, бейікке қарай, камераға көрінетінде. Қандай диагноз қоясың маған? Ой, на, қандай рахат. Сол осы, тамаша санат, өте жақсы сюжет ұсынды. Сенен де ал, әйгерім, бала кезінде кім болды армандады? Білмеймін мен кімді. Көп, көп, өте көп. Иә, менде де шынымен де әр жасқа өткен секілді сайын ба, білмеймін, арманымды өзгере беретін. Ғарышкер болуды армандадым, одан кейін. Сен де ғарышкер болдың? Иә, ғарышкер болуды армандадым, одан кейін. Арманым хабарласып отыр дәл қазір. Әнші болуды армандадым. Әнші болуды қазір менің ойымша көпшілік армандайды. Жалпы медиа тұлға болуды армандайтындар көп, менің ойымша бұл сәнді болып тұрған сияқты. Енді тезірек табысты техникалық мамандықтар сәнге енді екен деген менің де арманым бар әзірге біз. Ән тыңдайық. Иә, арманы жеткен жандарға кезек берейік. Әнші болған жандарға кезек берейік. Кім екен ол? Өзіңді күліп күн, кеудемді жылаттым, қалақтым, сен қалақтым. Өзіңді көрдім де, өзімді ұмыттым, қайғымды мен ұмыттым. You're just my universe, just my universe. Write my unique verse, squeeze my simple words, words, words. Not from those billion. Solitaire walk, border diamond, shards, blazing claps. I wandered lonely for a long time, looking for my queen of hearts. You're on the moonlight satellite, not little instead of Mars. I'm sick of sad and everything trapped, 'cause you're my universe. Not from those billion ordinary girls. Yeah.
Celebrity world, border diamond, shards, peasant clubs. I wandered lonely for a long time, looking for my queen of hearts. You're on the moonlight satellite, not little into the marsh. I'm sick of sad and everything tried, cause you're my universe. Туралы айтатын болсақ, өлеңге әркімнің ақбар таласы. Сонда да олардың бар таңдамасы деп жалғастырып кетеміз ғой. Іші алтын, сырты күміс, сөз жақсысын қазақтың келістірер қай баласы дейді. Келісем. Данышпан абайдың жырлағанындай әркімнің де өнерге таласы бар. Иә, Алматыда өткен биылғы Алматым іңкәр қалам атты фестиваль тап осы сөздің айқын айқағы десем қателеспеймін. Өйткені осы биылғы шарада билік басында отырған бір қатар азаматтар атақты әншілермен бірге ән салып көрерменнің қошеметіне ие болды. Көрейік. Міне, көріп отырмыз. Дариға Назарбаева, Николай Басков пен ән шырқап жатыр. Дариға Нұрсұлтанқызы Басковсыз да бұрын әпідем ән шырқап жүретін. Академиялық жанрда. Так, бұл фестивальде Ғани Қасымов ағамызда бір қырлы сегіз түрлі екенін көрсетіп отыр. Көрейік, Абба тобымен бірге әнді керемет айтып шығыпты. Абба тобымен. Көрейік. Мама мия. Негізі Ғани Қасымов. Мани, мани. Ғани Қасымов осы кезде жас болған кезде ол біраз хайп жасайтын еді. Ішінде. Жалпы бүгінгі таңда ән әлемінде жүрген танымал азаматтар аз емес. Соның тағы бірі өзінің әдемі дауысымен жұртқа жақсы танымал Нұрғали Тасмағанбетов мырза. Иманғали Нұрғалиұлын айтып отырмыз. Толықтай. Дауысы бізде бар. Емекең айтқан әні. Жалғаннан жалыққанда дос керек, сағыныштан зарыққанда дос керек. Менің ойымша бірден тануға болады, иә? Бірден тануға болады, дегенмен де бір кәсіби әнші орындап отырған секілді. Негізі, иә. Жалпы ол кісінің студент кезден гитарамен, студенттік көктем секілді байқауларда ән айтып көзге түскен өзінің қатарластары жиі айтып жүреді ғой. Иә, әншіліктен айтыскер ақындарымызда шет қалып жатқан жоқ. Тілімен қара қылды қақ жаратын Айнұр Тұрсынбаеваның Қыз ұзату әні де тыңдарман тарапынан үлкен сұранысқа ие. Ұзату той бизнесінің жұлдызы болған ба ол кісі қазір? Иә, қазір. Сара Тоқтамысова екеуі. Жат жұрттық болып барасың жүрегімдегі жүрегім. Тұрсынбаеваны қызын ұзату үшін шақыратындар көп шығар, иә? Ұзату кәдімгі бір кәсіпке айналып кетті. Әншілердің барлығының репертуарында бір ұзататын ән болу керек. Бір тұсау кесуге арналған, бір әлде-әлде ән, ұзатуға арналған, тойың-тойға ұласын дегенін. Егер мықты болып бара жатса, достарым, құдаларға, ағаларым деген сияқты бір-бір әннен бар. Бір сондай дисктен шығарып, портфолиоға қосып қою керек. Яғни әрбір тілекке бір әннен. Сара Тоқтамысова да солай. Әнге көшкен ақындардың қатарында жалпы айтыскер ақындармен араласып жүреміз. Сол кезде айтып жатады, ой, әнді де қатырады ғой деп. Міне Сараның тіпті арнайы видеосы. Бейнеклип түсіріп тастаған. Oh,
көріп жүрген клип қой, ары қарай кете берсек қалай қарайсыздар? Енді айтыс демекші, айтыс тақырыбын бастадым, халық Таразда өткен республикалық айтысты жоғары бағалап жатыр. Біріншіден айтыс тегін ұйымдастырылған, айта кету керек, ол үшін әрине халықтың жергілікті билікке айтар алғысы шексіз. Көрсетейік көрерменге қандай сахнада өнер көрсеткенін. Екіншіден айтыстың өзі тартысты өткен сияқты. Бас бәйгеге тігілген Hyundai көлігі бас жүлдені алып кеткен Қанат Мырзаханға бұйырды. Hyundai автокөлік. Тамаша. Hyundai акцент. Мұндай айтысты көрген де арманда, көрмеген де арманда десек те болады. Айтыскерлердің бірі желілік маркетинг арқылы көлік алып жүрсе, өзгелері әлі де айтыста бәйгеге түсіп, бас жүлдеге тігілген көліктерді алып жүр. Әрине, көліктердің бағасында үлкен айырмашылық бар, дегенмен біз де жететін сияқтым сол күнге. Тамаша, енді айтыскер демекші, бүгінгі студиямызға жексенбілік таң шолпанға танымал айтыскер ұлдарыңыз келіп отыр. Құрметті көрермендер, қарсы алыңыздар біздің студияда Мейірбек Сұлтанхан. Мейірбек ақын қашан үйленеді деген сұрақ мені қатты мазалайды. Осы сұрақтан қашып келіп өзіңіз. Осы сұрақ үшін шақырдық біз сізді. Отыра ғой, жайғасыңыз. Жақсы, басқа сұрақ қой. Сен ән айтуды бастаған жоқсың ба? Жоқ. Ендеше айтшы, сенің неше көлігің бар? Желілік маркетингке қосылып кеткен жоқсың ба? Ол нәрсе бастаған жоқпын. Оған әлі ерте шығар. А баста ойда бар ма? Жоқ, әзілдер айтып жатырмын. Ер кісілерге айналысқан оңай шығар. Ондай көп емес менде көлік. Байқа, сөз тиіп кетпесін, өйткені ер кісілер көп. Өйткені түнгі студияға Балғынбек ағамыз, Айнұр апамыз, Сары апамыз келді. Сол кезде Балғынбек ағамыз өзінің құрбыларын қолдады. Шынымен де кәсіп қой, енді не істейміз дегенде. Әлде эфир үшін айтты ма білмедім. Неліктен екен? Ол кісі қолдамасы жағдай қиын болып кетеді. Өйткені екі жағында. Жақсы, Мейірбек қалың қалай? Жақсы, шүкір. Қайырлы таң баршаңызға. Тараздағы айтыста болдың ба? Тараздағы айтысқа мен қатыспадым, өйткені басқа айтыстарда болдым да. Ол уақытпен уақыттың сәйкесі келмеді. Сен Жүрсін ағаның тобында емессің ба? Жоқ, ондай қазір бұрынғыдай бір халықтың арасында әңгімелер жүрді ғой, ақындардың арасы екіге бөлініпті, қақ жарылыпты деген. Қазір шүкір ондай кикілжіңдер болды, жасырмаймыз, бірақ барлығы түзелді. Аха, ең бірінші ақындар бір ананың баласы демекші, ең бірінші қолдайтынымыз осы төл өнер қазақтың. Ақындарымыз саусақпен санарлық десек те болады, сондықтан да бөлінбеген дұрыс менің ойымша. Жалпы ақын белгілі бір позицияны ұстанбау керек, ол бөлінбеу керек деп ойлаймын, себебі ол ақын объективті тұлға, ол төртінші биліктің өкілі біз сияқты, журналистер сияқты. Сондықтан ақындарға біреумен араздасуға, топқа бөлінуге, басқа анау мынау дүниелерге ойын бөлмеу керек, иә? Бірлікті жырлайтын ақындар өздері бөлінсе. Жақында тағы бір республикалық ақындар айтысы болады, барасың ба? Құдай қаласа Астана қаласында өтетін айтыс ол, көпшілікке бір айта кетейін. Өйткені тек жылдың соңында ғана қорытынды алтын домбыра айтысы елордамызда өтетін еді. Нұрсұлтан қаласына деп қайттан бір түсінші. Енді бұл Ерік Асқаровтың 60 жылдығына арналған республикалық үлкен дода болғалы жатыр. Қатысасың? Иә, Құдай қаласа сол айтысқа дайындықтамыз. Ал осы жыл басынан қанша айтыс болды? Қатысып үлгердің бе? Жыл басынан 4-5 айтыс болды жан жақта. Мен Атырауда өткен республикалық айтысқа қатыстым. Және Оралда өткен екі айтысқа қатыстым батыстағы. Қызылордада айтыс болды. Қатты сұрағым келіп отыр. Бәрібір айтыскер ақын келсе сұрағың келеді екен. Неше көлігің бар? Мен көлік саусақпен санарлықтай. Жеңіп алған. Саусақпен санарлықтай. Енді саусағымыз бар біздің санай? 10-ақ көлік десе саусақпен санарлықтай. 4 көлік. 4-2. Бірақ жас жігіт үшін менің ойымша жақсы. Бірақ бұл көліктің жеңіп алу барысында қанша еңбек жатыр, қажырлы еңбек. Жалпы бір айтысқа дайындық қалай жүреді, сол туралы бір тарқатып берсеңіз енді. Мен жеке білмейді екенмін ол туралы. Дайындық ең алдымен әрине ол саясаттан болсын, қарсыластың бағу, ол кіммен айтысасың, оның елінде болып жатқан мәселелер, ол саған қалай деп келуі мүмкін, сол секілді жан жақты дайындық. Ең бірінші, иә. Одан кейін халықты зерттеу, яғни сол қазіргі кездегі актуалды мәселелер, оны да ойда жүрген, және де ең бастысы сол кездегі атмосфераға байланысты, яғни халықтың қошеметіне, халықтың ақынға деген ықыласына байланысты, яғни шабыт келіп тұрса, ақынға тоқтау жоқ. Ал неше ай бойы дайындалып барған айтысыңнан
кейде сәтсіз болып жатады, яғни сабақ деген сәтімен дейді ғой. Сондықтан ең бастысы бақ пен бап қатар шапса, ақынның дайындығы да ел алдында мерейі де үстем болады. Не шабыттандырады? Шабыт шектейтін уақыт болмайтын шығар, иә? Әркімге әртүрлі. Кейбір ақындар... Қазір жағдай жақсы ма, көңілге жақсы ма? Біз сені кішкене суырып салма, өнеріңді тексеріп көрсек. Ғалымжан. Ұйқыдан басқасын бәрі жақсы. Ұйқыдан басқа. Енді қазір Мейірбек рұқсат болса, бір кішігірім ойын ойнағымыз келіп отыр. Енді ақын келгенде... жас жігіт келгенде. Жас жігіт келген кезде міндетті түрде. Қазір бір кішігірім ойын ойнап жүрсек, мен сіздің құлағыңызға, енді отырыстарда ойнайтын, сіздің құлағыңызға бір сөз айтам. Сіз ол сөзді өлең күйінде жұмбақ ретінде жасыруыңыз керек, әйгерім табу керек, қандай сөз екен? Ал кеттік. Болды. Мен бір сөз айтам сізге, төрт жұмбақ. Жатақханада ойнайтын не көз ойын? Сондай ғой. Енді заманауи нұсқасы десек те болады. Домбырамен жеткізуім керек па? Домбырамен де жеткізуге болады. Мен сізге жазып бергенім дұрыс болар, иә, құлағыңызға айтқанда. Ал көрейік. Себебі бүкіл көрермен естіп қоятын сияқты. Сенің микрофоның арқылы айтып берсе. Бүкіл көрермен естиді, әйгерім естиді. Көрерменге менің ойымша осы ойынды тамашалағаннан кейін үйде бағдарлама аяқталған соң бір ойнап алуы артық етпейді, ол отбасылық өмірдің жақсаруына әсер етеді. Кірісіп кеткен сияқтысың ғой, құлағым келді. Мейірбек кішкене маған көмектесіп, мен жеңіліп қалғым келмейді. Жарасар Ғалымжанға не десе де, ейді, сұрағы ақиқатпен теңесе ме? Қандай жануар екенін тауып көрші, ауызы жесе де қан, жемесе де ғой. Бірінің ауызы жесе де қан, жемесе де ғой. Мейірбек тамаша көмектесті ғой маған. Жақсы көмектесті. Ал келесі сөз. Бұл енді. Қалай болады екен? Айтыста теңескен көп заңғарменен, одан кейін айтатын ән бар деген. Қазақтың маңдайына біткен жігіт, кей кезде тіресетін шалдарменен. Мен білмеймін кім. Айтып тұр ғой. Заңғар? Айтып тұр, айтып тұр. Айтыста болды деді. Одан кейін әншілікке барды. Төреғали, Төреғали. Сұрақтарыңыз оңай екен сіздің. Шалдармен тіресетін. Онда өзіңіз жасырып көріңіз кез келген сөзді. Ойыңызға келген. Әлде мен айта білейін ба? Жоқ, сіздікі дұрыс. Мен жұмбаққа жоқпын өзім. Ғалекең сұрақпенен айналысты. Мен қыздырып отырмын жай жарысты, эфирге сұлу болып шығуыңыз бүгін сол кісілерге байланыстауа. Жеңіл ғой, премьер? Жоқ. Енді? Шыққана олар емес пе? Операторлар. Әрмет жігіттер сіздерге әдемі ғып көрсетіп отырғандар. Онсыз да сұлусыз сіз. Енді ең соңғысын. Но немесе мен? Екеуін қосай. Екеуін қосам. Екі жұмбақ, екі жұмбақ кетті. Мейірбек Сұлтанханнан суырып салма жұмбақта. Бірінің бойында бар арибасы, бірінің айтысқана қағидасы. Бірі таңғы хабарды жүргізеді, отырған сұлу ханым жаным досы. Екіншісі айтыстың жанашыры. Қызыл тілім осында жаңылмашы, екі жүргізушіні айтып берші, еден басталатұғын фамилиясы ғой. Бұдан артық қандай көмек керек, әйгерім? Ал?
Ең оңай осы. Ең оңай. Қосшы жауапты біріктіріп. Тұңғы екі ойға батып кетті. Қатты-қатты. Ғалымжан кеңшілік па? Фамилиясы Еден басталады. Еден басталады. Сұлу қыз жанымда отыр деп айтты ғой. Амин ба? Ади айтып отырсың ғой сонда, байқап қой. Жоқ, мен жеңілдім, жақсы. Өздеріңіз айта беріңіз. Эфир уақытын алмай қояйын. Иә. Біріншісі әйгерім есімді әлі дұрыс таптым. А, рахмет. Біріншісі жанымда осы отырған дедім жүргізуші. Екінші жүргізуші Еден басталады тегі. Айтыстың жанашыры. Ол да жүргізуші. Жүрсін Ерман ба? Е? А-а, жүргізуші. Не ол кісіні қайраткер деп қарастыратын болғаннан кейін жүргізуші деп ойламайды екен, е? Тамаша, Мейірбек. Мейірбекке риза болып отырмын, шынында айтайын. Себебі тікелей эфирде қаншама миллиондаған көрерменнің алдында жаңа ғана ойдан құрастырып жатқан сөздерге. Бұдан артық не IQ керек айтшы? Сонда айтамын. Опа. Тамаша, осындай болу керек қой болғасын жігіт. Аха, шынында. Мейірбек, енді алда келе жатқан айтыстарда сәттілік тілейміз. Төрт көлік кемі осы жылы 10 көлікке жетсін. Аумин, қос қолымды жайдым. Бұйыртса, таңғы уақытта келіп, енді ұйқыны жақсы көрем дейсіз ғой. Ұйқыңызды қиып келгеніңізге көптен көп рахмет, алғыс білдіреміз. Осылай көңілімізді көтердіңіз ең бастысы. Жақсы, рахмет. Ал бізде, дәл қазір қателеспесем, әлгінде сөз қылған Дархан мен Сымбат есімді тілшілеріміз қазір хэштегімен Астананың әр елордамыздың әрбір бұрышында бүгін тазалау акциялары болады, тазалық акциялары болады. Сол жерлердің бір нысанына жетті деп естіп жатырмын қазір режиссерлер тарапынан. Егер дайын болса, біз тікелей эфирге қосайық. Режиссерлер дайын дейді. Міне Дархан мен Сымбат қазір тазалық акциясына қатысуда. Көрейік. Міне дайын тұр екен. Рахмет, әртестер, қайырлы таң, қымбатты телекөрермендер. Өздеріңізбен өткен жексенбі триатлон паркында жолықсақ, бүгін біз Сымбат екеуміз ботаникалық бақтамыз. Бұл жерде көрінбейтін болар, бірақ қала тұрғындары, кішкентай оқушылар, тіпті дәрігерлер барлығы осында өйткені. Бүгін біз менің қалам таза қала акциясының аясында екі марафон өтіп жатыр, яғни екі марафонның әдісі бойынша, плогинг бойынша жүгіреді екен барлығы. Міне менің қолымда қапшық бар осында. Әртесім плогинг деп айтып қалды, жалпы плогинг деген не? Бұл қандай жаңа термин? Ұйымдастырушы Ораз мырзадан сұрап білсек. Ораз мырза, плогинг туралы бізге, қайырлы таң. Блогинг дегеніміз жүгіру және қоқыс жинау. А, демек екі істі бірден атқару, е? Біріншісі физикалық жаттығу, екіншісі қаланың таза ұстау. Пайдасын дегізу, е, былай айтқанда. Былай айтқанда біз қарасақ, кішкентай балалар да жүр, үлкен кісілер де жүр. Жас ерекшеліктері бойынша ешқандай шектеу жоқ қой, е? Ешқандай шектеу жоқ. Кішкентай балалардан бастап қарт адамдарға дейін бәрі жүгіреді, бәрі қоқыс жинайды. Осы жерде біздің оператормыз кішкентай қала тұрғындарында көрсетсеңіз, барлығы қоқыс жинауға кетіп бара жатыр. Бұл жүрде бір қызығы, Ораз мырза, біздің естуімізше акцияның соңында сіздер ең ауыр, ең көп қоқыс жинаған адамға арнайы сый сияпаттарыңыз бар екен. Тіпті ол жаңа айфон деп те естідім. Оны естіген менің әріптесімде қоқыс арқалап келді. Бұл қаншалықты рас? Жоқ, ол айфон емес, әрине береміз. Приздер дайын. Төрт түрін бар, бірінші, екінші, үшінші, төртінші. Ол жаңа эко сыйлықтар. Түсінікті. Бұл айтқанда бұл шара бүгін түске дейін жалғасады деп жатыр. Әріптестер бізге кеп қосылсаңыздар болады. Әсіресе біздің студияда әріптестеріміз Ғалымжан, Айгерім, өздеріңіз осында күтеміз. Ғалымжан, уайымдама, қолғабын қапшығынды мен алып қойдым. Міндет түрде бізге келіп қосылсаң болады. Ал бізде әзірге осы студиясы сізгіні өздеріңізде біз барып жүгіріп, қоқысты көбірек жинайық. Осы Дархан деген жекті, шынымен де осы қоқыс тазалауға жиі жіберіп тұру керек екен, е? Қасына қосыласың сен қазір бар? Көреміз. Жақсылап сурет күтеміз енді сен. Ақ қолғап дайындап қойыпты өзіңе. Иә, құрметті көрермендер, дәл қазір. Қалым емес, иә. Дәл қазір бізде осы акцияға қосыламыз, жүгіріп, Астана қаласында қоқыс аз бірақ бар қоқысты тазалауға атсалсамыз барынша. Сіздерді де шақырамыз, құрметті көрермендер. Иә, достар, сол тазалау аймақтарында кездесейік бүгін. Отбасыңызбен бірге бір қыдырып қайтудың жақсы тәсілі болсын. Ендеше сол нысандарда кездескенше және Таң Шолпанның позитивті танымды эфирінде кездескенше. Иә, құрметті көрермендер, бүгінгі күндеріңіз
қуанышты жаңалықтарға, қуанышты сәттерге толы болсын дейміз. Жексенбі ойдағыдай өтсін. Дегендеріңізге жетіңіздер.